Мәжіліс депутаты болып сайланған жерлесіміз Абзал Құспан мәдениет мекемелерінің қызметкерлерімен кездесті. Қалқалы облысының туған жеріндегі сала қызметкерлерімен алғашқы кездесуі мәдениет мекемелеріндегі қордаланған мәселелердің түйінін тарқату болды. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Абзал Құспан мәдениет саласы қызметкерлерімен кездесудегі басты мақсаты жалақының аздығы, тіпті мардымсыздығы болатын. Тек бір мақтанышпен айтуға болатын дүние осы саланың техникалық жабдықталуы қуантады дейді халық қалаулысы. Мәдени қызметкерлердің жалақысы бюджет саласының өзге қызметкерлердің жалақысымен салыстырғанда анағұрлым аз екендігі айтылды. Мәселенің шешімі мәдениетке, соның ішінде ұлттық мәдениетке деген концепцияны өзгерту немесе қайта құру қажеттілігі тілге тиек болды. Кездесуде көтерілген мәселелердің ішінде бүкіл елге ортақ түйткілдерде, жергілікті жерде шешілетін мәселелерде болды. Халық қалаулысы мәжіліс жұмысы туралы айтып, кездесу барысында сөз болған түйткілдердің сатылап шешуге себепкер болатындығын тілге тиек етті. Орта Азия елдерінің бәрін заңнамасын қарап шықтым. Мысалы үшін Әзербайжан елінің фольклорын сақтау және дамыту туралы заң бар. Бізде ондай заң жоқ. Көршілес Қырғыздарда Манас эпосы туралы заң бар. Роза Отунбаева қол қойған президенті. Тек қана бір эпос туралы арнайы заң шығарып тұрған. Сол манасшылардың жаңағы құқықтық статусы анықталған жыр оқитын жыраулар. Бізде ондай иісі де жоқ. Айтып отырмын, әрі бізде қазақ биі туралы заң жоқ. Ал осылардың бәрін жайлап қолға аламын деп отырмын.